Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Тройбой. Бүгін біз Skywars-тан видео түсіретін боламыз. Ал ендеше кеттік. Міне, достар, басталды. Міне, мен алмазный немді ауыстырғам. Алмазды. Алмазный кирка міне мынандай, лопата мынандай. Міне, лук мынандай болады. Ауыстырдым бәрін. Мынау болады па тек қана? Шартымыз. Е, мынау қылыштан да мықтырақ қой. Мынаны киіп алайық. Оқ жоқ бізде. Сол үшін мына жаққа, мынаған барамыз. Ах, мынау не атып отыр? Осылай күтеміз да. Ес. Өлтіріп тастадық. Қазір о да не болған? Оқ болған, достар. Қазір біз өлтіреміз бәрін. Мынаған барайық енді. Қазір кім өлді? Мынау керек емес. Мына жақта не бар? Мына жақта не бар? Барлығын алып кете ма, не? А, жарылады қазір. Мен басқасын қойғым келген, ё-моё, мен мынаны қойғым келді ғой. Мынаны бүйтіп қойып жіберейік. Мынаған барайық. Достар, анау мені өлтіріп тастаса жаман болады. Тіпті өлтіреміз. Өлтіріп тастадым. Ё, оп оңай бола беретін емес бұл. Е, достар, уже екінші адам. Қазір жабылып алайық. Қалай жабылатынын білмей тұрмын. Қашу керек. Қазір бізді өлтіріп тастайды. Жабылатын жер таппай жатырмын. Ух, мынау мықтырақ. Қазір. Ё-моё. Міне, железный болып алайық қазір. Міне, удочка бар. Ту, ё-моё. Бүйтіп қояйық та. Мына жаққа керек емес заттарды лақтырайық. Не керек емес заттарды лақтырып тастадық. Қазір шығып. Шығайық. Ух. Бірақ біз реген жасаған жоқпыз. Екі адам, бір адам қалды, ол ана жақта жүр екен қазір. Барып өлтіре салармыз бұл. Кеттік. Құлап кетпеуіміз керек. Жоқ, ол қай жаққа кетті? Кел. Менікі енді аз шығар, білмеймін. Кеттік. Оны қалай өлтіріп тастауымыз керекпіз. О, достар, біз ұтып кеттік. Қазір екінші несін, екінші бөліміне кеттік. Достар, екінші бөлімі болмай қалды. Біздің видеомыз аяқталды. Арнаға жазылып кетіңіздер, лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.